Астана Медиа Уик отандық медиа индустрияны дамыту және іскерлік қатынастарды күшейту үшін жасалатын Қазақстандағы мемлекеттік тәуелсіз кәсіби және жаңа бақтың басын қосатын іс-шара. Еліміздегі басты коммуникация алаңында ведомство басшылары, халықаралық сарапшылар, инфлюенсерлер мен сала мамандары кездесіп өзекті мәселелерді талқылап идеяларын жариялады. Байланысты арттыру мақсатында орта көкжиегін кеңейтуді көздеген әріптесім Астанадан ақпар ұсынуда. Бірге көрейік. Астана Медиа Уик жыл сайынғы дәстүрлі Қазақстанның медиа индустрия саласының мамандарын бір ортаға тоғыстыратын ауқымды жоба. Мұнда ой алмасып, шеберлік сағаттар өткізіледі. Медиа форумның қонақтар тізімінде ТДК қоректілер арнасы да бар. Естеріңізге сала кетейік, төл арнамыз өткен жылы ел президентінің алғыс хатына еленсе, ал осы жылы Тұмар ұлттық телевизиялық байқауының үздік аймақтық телеарна аталымының жеңімпазы атанған болады. Расымен де қазіргі биылғы жыл біздің телеарнамыз үшін үлкен бір жеңіс жылы деп санаймын. Және де біздің жетістіктеріміздің дәлелі осы биыл ұтқанымыз Тұмар сыйлығы, ең үздік региональный телеарна дейді ғой, біз жаңағы аймақтық телеарна болып саналамыз. Және де соның аяғы деп ойлаймын бүгінгі Астана Медиа Уик. Атаулы шарада әртістерінің қатарында ТДК қырек телеарнасында қызмет еткен қазіргі уақытта елордалық бақ саласының майталмандарының қатарын толықтырып жүрген жас журналист Ернұр Үзімов бар. Ернұр, бүгінгі шара жайындағы бірек өз пікіріңнен бөлсең. Ружан, рахмет. Бүгін шынымен де Астананың төрінде Астана Медиа Уик шарасы басталды. Бұл жақта тек жергілікті емес, яғни қазақстандық журналистерден бөлек халықаралық деңгейде жүрген журналистер келіп, керемет ой талқы болып жатыр. Қазірдің өзінде бірнеше сессия болып өтті. Бұл жақта әрбір медиа саласында қызмет етіп жүрген жандарға керек маңызды өзекті тақырыптар қозғалды. Болашақта осы жақтан алған инсайттарымызды өз керегімізге жаратып, біліктілігімізді одан сайын арттырамыз деген ойдамын. Және осы тұсты пайдаланып өзімнің әріптестеріме ТДК қырек телеарнасының ұжымына үлкен сәлем жолдаймын. Рахмет, Ернұр, сәлеміңді жайық жұртшылығына жеткіземіз. Бақ өкілдерін басын қосқан атаулы шара алдағы үш күн бойы жалғасын таппақ. Аржан Қайнолла, ТДК қырек телеарнасы үшін арнайы Астанадан.